Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге KFC тауық қанаттарының рецептімен бөлісетін боламын. Видеоның соңына дейін қарамас бұрын каналыма тіркеліп, қоңыраушағына баса кетіңіздер. Сол кезде әрбір салған видеомды жіберіп алмайсыздар. Ең алдымен маринадтауды бастаймыз. Сол үшін бізге тауық қанаттар керек болады. Тауық қанаттарының осылай тырнағын кесіп алып тастаймыз. Ол бізге керек емес. Одан кейін шетінде жалбыраған терілер болса, оны да кесіп алып тастаймыз. Тырнағын кесіп алып тастағаннан кейін дәл ортасынан кесетін боламыз. Барлығын осылай кесіп шығамыз. Барлығын кесіп болғаннан кейін осылай жақсылап 2-3 қайтара жуып алатын боламыз. Одан кейін осылай түктері болса, түктерінде сол жуып атқан кезде жұлып алып тастаңыздар. Ол қолмен тез алынады, жұмсақ болып тұр, сондықтан жақсылап тазалап жуып аламыз. Барлығын тазалап жуып болдым. Одан кейін барып қара бұрыш, қызыл бұрыш салған видеосы түсірілмей қалыпты. Ең алдымен біраз қасық қара бұрыш саламыз. Одан кейін біраз қасық паприка салатын боламыз. Одан кейін артынан тұзымызды өзіміздің қалауымыз бойынша дәміне қарай салатын боламыз. Соңына қарай чили перецімізді салатын боламыз. Ашты перец бар ғой, кішкентай. Соны майдалап, жақсылап турап салатын боламыз. Мен 1-ақ штук салдым. Қатты ашты болмау үшін, өйткені балалар бар, жейтін ашты жей алмайды, сондықтан 1-ақ штук салдым. Сіздер ашты болған қаласаңыздар, 2-3 штук салыңыздар. Енді үстіне 5 жұмыртқаны жарып салатын боламыз. Жұмыртқамызды салып болғаннан кейін араластыратын боламыз. Сол үшін қолымызды жақсылап жуып аламыз. Өйткені жұмыртқамызды қолмен ұстағандықтан жұмыртқамыздың сырты таза емес. Ол сырттан келеді, сондықтан бізге оны жуып сатпайды ешқандай магазин. Сондықтан қолымызды жақсылап жуамыз, сосын барып жақсылап барлығын араластыратын боламыз. Бұл жерде ең маңызды паприканың фирмасы жақсы болу керек. Өйткені KFC-ларыңыздың светі әдемі болып шығу үшін астыңғы ингредиенттер жазылған бөлімінде сол жақта қандай фирмалар, жақсы фирмалар бар, соны мен сіздерге жазып қоятын боламын. Мінекей барлығын жақсылап араластырып болдым. Енді бетін жауып, немесе қақпағы болса, қақпағымен жауып қойыңыздар. Енді салқын жерге, тоңазытқышқа 10-12 сағатқа қалдырамыз. Тұзы сіңіп, әдемі болып шығу керек. Мінекей достар, менде 15 сағатқа тұрды. Енді қанаттарымызды алып, құрғақ ыдысымызға барлығын жинап алатын боламыз. Мінекей міне астында суы қалды ғой, кәдімгі осы согышы. Енді соның үстіне кәдімгі үйде қолданып жүрген ұнымызды 200 грамм ұнымызды салып, жақсылап араластыратын боламыз. Мінекей осылай қою болып қалған жағдайда үстіне бір жұмыртқаны жарып салып жіберетін боламыз. Кішкене сұйықтау болғаны дұрыс. Мінекей бұны араластырып болдық. Енді бөлек ыдысқа тағы да 400 грамм кәдімгі үйде қолданып жүрген ұнымызды саламыз, үлкенде ыдысқа. Одан кейін барып үстіне паприка салатын боламыз. Паприка бізде, айтып отырмын ғой жаңа, өте жақсы фирманың паприкасы болу керек, өйткені пісіп шыққан кезде әдемі болып қызарып пісу үшін. Одан кейін міне ыдысымызға, бөлек ыдысымызға ұн салдық қой, сол кезде астына осындай клеенка салсаңыздар, болмаса кез келген салафан болсын, болмаса газет, қағаздар салып қойсаңыздар, сол кезде ұнымызды уже қолдануға жарамай қалған кезде алғанға өте ыңғайлы болады.
Осы кезде майларымыз қызып тұру керек. Енді қанаттарымызды осы клярға салып аунатып аламыз. Барлығын осы қуыратынымызды барлығын 5-6 осы салып аунатып аламыз. Одан кейін барып ұнымызға салып құрғағанша аунатып алатын боламыз. Сосын барып қызып тұрған майға салып пісіре беретін боламыз. Егерде қатты аштылау болған қаласаңыздар, осы паприканың ашты бұрыштан жасалған түрі бар, соны қоссаңыздар болады. Мінекей, енді ұнға аунатқан қанаттарымызды салатын боламыз. Кішкене артық ұндарын қағып барып салыңыздар. Одан кейін барып қызыл болғанша жақсылап қуырамыз. Қатты отты қуырып жібермеңіздер. Өйткені қатты отқа қуыратын болсаңыздар, іші шикі болып қалуы мүмкін. Қатты оттан кішкене төмендеу болу керек. Барлығын осылай пісіріп алатын боламыз. Мінекей осылай қызыл әдемі болып шығуы керек. Одан кейін барып осылай қуырып болғаннан кейін майын тазалап отырып, келесісін салып отыратын боламыз. Бірден майға салғаннан кейін тауық қанаттарын артынан осы клярға аунатып қойыңыздар. Уже пісіп қалдау деген кезде ғана ұнға салып, құрғатып алып, дайындап қоямыз. Уже майымыздан алғаннан кейін барып, дайын ұнға аунаған тауық қанаттарымызды салып пісіре беретін боламыз. Сіздерге барлығы түсінікті болды деген ойдамын. Түсінбесеңіздер, комментария бөліміне сұрақ қойсаңыздар, мен сіздерге міндетті түрде жауап беретін боламын. Мінекей, жаңа айтқанымдай, оның астына осындай салафан кез келген нәрсені қойып барып оны салатын болсаңыздар, жинап алған кезде өте ыңғайлы. Міне қараңыздар. Мінекей достар, үй жағдайында жасалатын, оңай, әрі дәмді, әрі тез жасалатын кепсиларымыз да дайын болды. Дәмі өте керемет болып шықты. Кепси жеп отқандай болып сезіндік өзімізді. Ұнайтынына 100%-ға сенімдімін. Осындай соуспен батырып жесеңіздер тіптен керемет болады. Осы соустың рецебі менің осы каналымда бар. Керек болса, үстіне қарай сілтемесін қалдыратын боламын. Басып кіріп көрсеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлайым.